Тараздық тұрғындар шу шығарды. Айтуларынша, бүтін бір алқап жұрты күні кеше өткен онлайн сынама сабаққа мүлдем қосыла алмаған. Жыларман жұрт интернет былай тұрсын, қарапайым ұялы байланыстың ұстамайтынын айтуда. Облыс орталығында тұрып желі неге жоқ? Оқушылар онлайн оқу жағдайын қайтпек? Мерей Байет баяндайды. Ұстаздар ренжіп жатыр. Онлайн жібереміз, сабақты тыңдамайсыздар. Бүгін ата-ана жиналысы өту керек, өткіземіз. Нелеріңіз онлайн қосылмай жатыр, телефондарыңыз деп ренжіп жатыр. Тараз қаласына қарасты Бурыл елді мекенінің тұрғындары кешелі бері не істерлерін білмей дал. Әншейінде ұялы байланысын нашар аумақта, енді онлайн оқудың жайы баршаға мұң болып тұр. Интернеттің жоқтығы балаларын қашықтан оқытамыз деген қауымға жығылғанға жұдырық болды. Қазір онлайнға шықты балалардың бір оқуға, ешқандай сияз жоқ бізде, олар қалай оқиды. Мұғалімдер міні бүгіннен бастап кешеден бер бізге шағым жанып жатыр. Районымнан шығып, электронный почталарыма кіріп, жұмыстарымды көшеден жасап жүрмін. А негізі үйде отыру керек біз. Бүкіл мына аймақтың сіздерге айтатын өтініші, біреу мына түрменеге құртсын, болмаса загрузкан бүгіннен бастап ертеңіміз алып тастасын. Сабақ басталды. Облыс орталығына қарасты елді мекен тұрғындары аталған мәселені көтергелі көп жылдың жүзі болды дейді. Бірақ Бұқараның басты мәселесіне бас ауыртқан басшы болмаған. Айтуларынша, желі мен интернет жоқтығы алқап ортасында орналасқан түрмеге тікелей байланысты. Тәртібі қатал жабық мекемеде ұялы байланыс қызметін бұқаттайтын құрылғы орналасқан екен. Байланыс операторлары сигналдың әлсіз болуын дәл осы себеппен түсіндіріп отыр. Десе де түрме басшылығы құрылғы бүкіл үйінді қамтымайтынын айтуда. В связи с тем, что данное учреждение является режимным объектом. Бүгінгі таңда тиісті шаралар қолға алынды. Мамандар байланыс жүйесін бұғаттайтын құрылғының таралу аумағын қалыпқа келтіріп жатыр. Жақын арада шешімі шығу керек. Ғимараты ел арасында орналасқан түрме басшылығы төтенше жағдайға байланысты қауіпсіздік шаралары одан әрі күшейтілгенін жеткізді. Айтуларынша, мамандар құрылғыға жасаған сараптама нәтижесі жуырда дайын болады екен. Ал бірер күнде білімді онлайн алып үйде жұмыс істеуі тиіс жұрттың қалай күнелтетіні белгісіз боп қала бермек. Мерей Байет, Мержан Ерболатов, Алматы арнасы, Тараздан.